Көпшіліктің сұранысы бойынша шагрень деген не нәрсе? Сол сұраққа қазір сіздерге ғылыми тұрғыда жауап беретін боламын. Шагрень туралы түсінік. Яғни шагрень дегеніміз мынау элементтің бойында, яғни мынау тамшылар лак тамшылары. Яғни элементтің бойында лактың тамшы қалыпта сақталуын біз шагрень деп айтамыз. Енді шагрень бұл не үшін керек? Шагрень деген біріншіден элементтің, яғни жылтырлығы ұзақ уақыт сақталу үшін, яғни тырналмауын қамтамасыз етеді бұл шагрень. Екіншіден, жарықты, яғни бойына жинайды бұл шагрендер. Яғни әрбір тамшы сіздер үшін кішкентай лупа. Лупа, яғни даладан түскен жарықты өз бойына жинап, элементті 2 есе жарық қылып көрсететін болады. Қазір сіздерге өзімнің жасаған видеомды көрсететін боламын. Мына осы объем шагреньмен түскен мінекей. Сосын былай қарай, капоттың жоғары жағына қарай лак көбірек шашылып кеткенде шагрень жатып кеткен. Яғни шагрень жата қалады, лак көбірек шашсан. Мінекей қараңыздар. Лакты дұрыстап қарасан, тесік арасынан көрініп тұр. Мына жақ бас жағы міне капоттың шагреньмен түскен. Лак цельный, идеальный. Мінекей осы видеода, яғни не түсінеміз? Шагрень қай уақытта жойылып кетеді? Шагрень жойылып кетеді, лакты есепсіз көп шашшақ. Көп шашқан кезде, яғни мынау лактың тамшыларының ортасына лак құйылып тола береді. Яғни өзі мына тамшылар жыртқи қалыпта тұр ғой. Олар да яғни бірігіп, араласып, яғни элементтің бетіне тегіс, лак бірден тегіс болып жатып алады. Сол себепті біздің шагреньіміз жойылады, яғни есептен тыс шашсақ лакты. Енді қараңыздар, бұл лак кебу деген лактың кебу процесі. Лак дегеніміз бұл сұйық зат. Яғни ол бізге пластик қалыпқа айналу үшін, яғни лагымыз полимерленеді химиялық тұрғыда алған кезде. Енді қараңыз, мынау лак тамшыларының ішінде, яғни сұйық болып тұр бастапқыда. Ол полимерлену үшін ішіндегі сұйық заттар шығады жоғары қарай, міне, биік нүктеге қарай шығады да, яғни кебе береді. Сонда біздің элементіміздің ұшып шыққан, яғни химиялық қоспадағы заттар мынау тамшының ең жоғарғы нүктесіне келіп, кішкентай, яғни тесік болып көрінеді. Кез келген қай машинды алсаңыздар, оригинал болсын, оригинал емес болсын, сонда мына лактың ең ұшына келіп, тамшы, яғни дөңнің ұшына келіп шығады барлығы. Ол ұшқыш заттар мынау ортадан былай жанға шыға алмайды. Тек мына ең биік нүктеден шығады. Яғни ол газ тәріздес. Ұшып шығып жатыр. Сонымен қатар, яғни біздің лагымыз, яғни полимерленіп қою қалыпқа келіп жатыр. Егер де сіздер лакты шагреньсіз тегіс қып шашып тастасаңыздар, онда лактың бетінен кепкен кезде ертеңінде, яғни точка тесік нәрсе, тесік боқалған көресіздер лактың бетін. Себебі ол дұрыс тесік болады, өйткені ол лак полимерленіп кепті бір күн ішінде. Сіздер көрдіңіздер ма? Шагреньмен шашсаңыздар, онда сіздердің буланып ұшқан ұшқыш заттар бізге көзге байқалмай қалады. Себебі олар мынандай бір-ақ нүктеден шығады, бір нүктеден ғана. Көрдіңіздер ме? Сонда байқалмай кетеді. Енді неге бұл, мысалы, ескі машиндар 95 жылғы болсын, мысалы 95 жылғы машина, бірақ оригинал краскамен тұрда, қарасаңыздар әлі күнге дейін жып-жылтыр болып тұр. Ешбір полировка жасамаса да. Себебі, яғни ол жаңа даланың жарығын жұтатта екесе элементті жарық қып көрсетеді. Сол себепті, яғни бұл шагреньді, яғни завод осылай шашуға, яғни ойластырылған. Оларда, яғни өздерінің стандарты. Шагреньсіз, яғни допуск жасауға болмайды оларда элементтің бетін.
Енді шагренсіз бояса уақыт өте келе қалай болады? Қазір мен сіздерге бір машина келді, қара машина. Бір алдыңғы есігі оригинал краска шагренмен тұр, екінші артқы есігі тура сол жақ бояған, бірақ сып тастаған теп-тегіс қып. Сосын қанша уақыт өткен білмеймін, бірақ келді маған. Сол видеоны сіздер түсіріп алдым да, яғни қазір сіздерге көрсететін боламын. Мінекей шагренмен боялған элемент, не заводской элемент. Осылай көрінеді, жып-жылтыр болып. Беті матовый болып тырналқаса да, қаншама тырналса да, мінекей. Бірақ жып-жылтыр, тырналмаған элемент сияқты көрінеді. Міне көршілес элементі бетінде боялған, шагренін алып тастап боялған. Қараңыздар, айырмашылығын. Мынау не элементті как ес көрсететіні бізді. Мына шагренмен бізді жақындатып көрсетеді, көрдіңіздер ме? Енді міне қараңыздар, бұл видеода, яғни алдыңғы есікте шагренмен тұр, артқы есікте шагренсіз, яғни полировать етіп тастаған, теп-тегіс қып. Көрдіңіздер ме? Сонда алдыңғы есікті мен қарасам, бұл жерде алдыңғы есігіміз не? Беті, яғни матовый болып қалған, кәдімгі. Енді қара машина күнде бір жуады, кәдімгі матовый қалыпқа келген, бірақ алыстан ұзақ қарасаңыздар, не? Үңіліп қарасаң, яғни элементтің беті тырналған. Ал алыстан қарасаң, жаңа қара алдыңғы есікті, яғни жып-жылтыр болып көрініп тұр. И алдыңғы есікке қарасаң, өзіңнің суретің, яғни жақыннан көрінеді. Прям көрінеді, что сені, яғни бұлай тартып тұрғанында, жарықты бұлай өзіне тартып тұр, үлкен болып көрінесің. Ал анау артқы есікке барсан, онда, яғни, как айна сияқты, сенің түріңді тураты көрсетеді. Яғни сені тартпайды. Көрдіңіздер ме? Осы шагрен бізді тарту себебі, яғни жарықты өз бойына элемент жұтып тұр. Элементтің беті қаншама матовый болып қалса да, элемент бізге жып-жылтыр сияқты болып көрінеді. Көрдіңіздер ме? Шагреннің бізге, яғни қанша мүмкіндік береді. Шагренмен боясаңыздар элементтеріңіз. Мен өзім бояп шыққан элементтердің барлығын, яғни осындай заводской шагренге ұқсатып жіберем. Келген қабылдап алған машинаның иесі таңғалады маған. Бұл элементті сөзсіз бояпсың, керемет деп. Разы болып, мәз болып кетеді. Енді менің бипек автода істеген бұрын, яғни бізді бипек авто болды, Өскеменде. Сонда істеген бір досым болған. Қанша болып қалды ол. Сонда сол досым, оның жұмысы осы мамандық болған. Яғни боялған элементті тексеруші. Яғни элемент боялады, сосын жаңағы досым барады да элемент тексеріп шығады. Тексергеннен кейін, яғни допуск қояды. Жарайды, жарамайды деп. Сонда әлгі досымның сөзіне үңілсек былай. Өзінің жарығы бар қолында. Сонда элементтің басынан бастап аяғына дейін түгел жарық қойып қарап шығам дейді. Егер де бір жерінде, яғни шагрен жоғалып кетсе, яғни жаңа сияқты тегіс болып құйылып кетсе, мен допуск қоймаймын дейді. Аламызда ол элементті қайтадан пескоструймен түсіруіміз дейді, толығымен. Сосын қайта грунтовать етіп, қайта краскоблактаймыз дейді. Шагрен әр жерінде, яғни бірдей болғанға дейін біз допуск бермейміз дейді. Көрдіңіздер ме? Яғни бұл стандарт. Элемент осылай боялу керек. Кез келген Toyota, Hyundai, Kia, неміс автокөліктерін барлығын қарасаңыздар, олар яғни шагренмен шығарады элементті лактап. Оның яғни барлық сыр құпиясы осы.